Ассалаумалейкум достар. Қайырлы кеш. Манағы видеоның жалғасы. Сыртта түсірген видеоның қорамызды. Енді керім тазаламағанмен нормально бетіне қалпына келтіріп қойдық. Мына жерді ашық тұтадық. Мусорларды мына жерге қойып қойдым. Кәбіратқа келесін төгу керек. Ұмытып десе. Аржамын тепсін. Мынаны қараңыздар, қатып отыр ғой. Іші дейді шұлқып отыр. Мынаның астынан кірген су. Мынадан бетіп келгенде мына жерге қыста қатып қалған ғой. Солар еріп жатыр енді қазір. Мына жемнің тұстарын туып тазартуым керек. Так. Мына ұяны шығарып тастадық. Бізде потому что мына ойдан ұя жасадық деген ғой. Қиын ба? Бұрынғы өзінің ұяларының ішіне қойдық. Мінекей. Так, көрінбей тұр ма? Тағы айтайын. Так, міне. Өйтіп көтеріп қойдық. Сіздерге көрініп жатыр ма? Так, міне. Жасадық. Мұнан бәрі. Мұнан астында. Так, суды мына жерге ойрайын деп жатыр міне. Одан үстінің астынан. Түсем ме екен, түспей ме екен? Білмей тұрмын. Мұнан астынан түспейтін шыға деп тұрмын. Мына жерге тұрса атештер бір-бірін қуып талап. Суларын тойып шылқып тұсап тұр. Мұның ішіне кіру дейтін әңгіме деген. Шылқып жатыр ғой, шылқып. Мына жылы су. Бу шығып жатыр ма, шығып жатқан жоқ қойын. Потом толдырып жатқан жоқ, қатып қояды. Күнде құйып тұрғасы лас болып қалады деген сияқты. Мінекей. Шені өзгеріс болып кішкене. Так, осы. Сол айтатын басқа жаңалық жоқ. Мына қасқа сүбірек қот. Мына енді бірдемеге қойып қойым керек. Сеткіге ме бірдеме салып қойым қазір. Мен ана сеткіні қосып ішіне салып. Жем суын беріп қоям ба деп ойлап тұрмын. Көреміз. Әзірге осы видео. Енді видеоларыма лайк қойыңыз, комментарий жазып, TikTok аккаунтыма, YouTube арнама тіркеліп, міндетті түрде тіркеліп қойыңыздар. Алла уақытта бұйыртса жақсы видеолар шығаратын боламыз.